Алдияр! Жайықтың жағасы қанға боялды, Алдияр. Күндіз күн тұтылды, түнде ай тұтылды. Найза қысқарып таяқ болып қалды, қылыш қысқарып пышақ болып қалды. Сайланып келген сарала жау қой шақырылды. Шаңқаудатып ұрдық, қаңқаудатып қырдық. Бекежан мырза, ұраның басқа болса да, өрісің бір екенін көрсеттің. Сыйтаңдау сенікі, төр биігі сенікі, батырым. Сырлыбай, ей, Сырлыбай, аға баласының екі ұлын қозыдай көгендеп алдың алып келді. Кімнің кінәлі, кімнің кінәсіз екенін мына Қаратау біледі. Әруақ! Әруақ! Уа, жұртым! Қапыда кеткен жайымыз біледі. Етек жеңімізді жинай алмай қаша көшкен жайымыз біледі, жұртым. Тағы да айтамын, ұраны басқа болса да өрісі бір Бекежан мырза болмаса алты шекті абыройдан біржолата айырылатын ба еді? Әлде қайтер еді? Осы апаттан елдің жанын кім алып қалса, шептінің ұлын құда етіп беруге, қызын күң етіп беруге ризамын деген сертім барды. Бекежан мырза, қалауың болса өзің айтарсың, қақпаймын қолыңды. Алдияр, не айтармын қалауымды, не айтпаспын. Абырой атаққа ортақсың дедің, сол да жетеді маған.